Бұрынғы замандарда бір елді басқарған бір жауыз патша өмір сүрген еді. Ол адамдарды өзіне құлшылық ғибадат жасататын. Әр оның сарайында жасы кәрі сиқыршы бар болатын. Сиқыршы патшаға мен өте қартпын. Сондықтан маған бір ұл баланы жібер. Мен оны сиқыршылыққа үйретемін деді. Сонда патша оған бір жеткіншек баланы тағайындады. Алайда Аллах бұл балаға игілікті қалады. Әр оның сиқыршыға баратын жолында Аллахқа құлшылық ететін манах өмір сүретін. Бірде жас өспірім бала әлгі манахтың алдына отырып, оны тыңдады. Және оның сөздері оның жүрегіне қонды. Бірде ол жолда кетіп бара жатқан кезінде адамдардың жолын бөгейтін зәулім бір жануарды кездестірді. Жас өспірім, мен бүгін сиқыршы жақсыма? Әлде манах па соны анықтаймын деді. Ол қолына тас алып, «Уа Аллахым, егер саған әлгі сиқыршыға қарағанда манахтың ісі сүйіктірек болса, онда адамдар өту үшін мына жануарды өлтір» деді. Кейін ол тасты жануарға лақтырды да оны өлтіріп, адамдардың жолын ашып берді. Кейін ол манахқа барды да оған болған жағдайды баяндап берді. Манах, «Уа балам, бүгін сен менен де артық болдың. Расында сен сыналасың, бірақ сыналған кезінде мені айтып қойма» деді. Бұл жас өспірімнің кереметтерінен ол зағиптар мен алапестерді емдейтіні, әрі адамдардың басқа да ауруларына ем жасайтыны еді. Бұл жөнінде патшаның бір зағип жақыны естіп, оған көп сыйлықтар алып келіп, «Егер маған шипа жасасаң, мынаның барлығы саған» деді. Жас өспірім, мен ешкімге шипа бермеймін, шипаны тек Аллах береді. Егер сен Аллахқа иман келтірсең, мен оған дұға етемін, ал ол саған шипа береді деді. Патшаның жақыны Аллахқа иман келтірді, әрі Аллах оған шипа берді. Содан соң ол баяғысындай патшаның жанына келіп отырғанда, патша оған «Саған көру қабілетін кім қайтарды» деді. Әлгі кісі «Раббам» деді. Патша, «Сенің менен басқа Раббың бар ма?» деді. «Менің және сенің Раббымыз Аллах» деді жақыны. Патша жақынын ұстап алуды бұйырып, ол жас өспірімді айтып бермейінше оны қинай берді. Бала келтірілгенде патша оған, «Уа балам, сен сиқыршылықта зағиптар мен алапестерді емдейтіндей дәрежеге жетіпсің және басқа да көптеген істерді жасай алады екенсің» деді. Жас өспірім, «Мен ешкімге шипа бермеймін, шипа беруші тек Аллах» деп жауап берді. Сонда патша оны ұстап алып, ол манахты айтып бермейінше оны азаптады. Манахты алып келіп оған, «Дініңнен бас тарт» деді. Манах мойынсұнбады. Ал патша сол кезде араны алып келуді бұйырды да, оны манахтың басындағы орта сызыққа қойғызып, оның денесі екіге бөлініп тасталғанша аралай берді. Содан соң патшаның жақынын алып келді. Патша оған да діннен бас тартуды бұйырды. Ол мойынсынбады. Сонда тағы да ара алып келінді де, оның басының ортасындағы сызықтан қойып, оны екіге аралап кесіп тастады. Содан соң жас өспірімді алып келді, және оған да діннен бас тарту бұйырылды. Жас өспірім мойынсынбады. Сонда патша сақшыларына оны пәлен таудың төбесіне шығарыңдар да, егер ол діннен бас тартпаса, оны төбеден төмен қарай лақтырыңдар деді. Жас өспірім, «Уа Аллах, мені олардан өзің қалаған жолыңмен құтқар» деді. Кенеттен тау сілкіне түсті де, сақшылар төменге қарай ұшып құлады. Ал жас өспірім тағы да патшаның алдына барды. Патша өз сарбаздарына, «Оны теңіздің ортасына алып барыңдар да, егер діннен бас тартпаса, суға тастаңдар» деді. Жас өспірім, «Уа Аллах, мені олардан өзің қалаған жолыңмен құтқар» деді. Кенеттен қайық аударылды да, қызметкерлер суға кетті. Ал жас өспірім аман есен тағы патшаға келіп, «Сен мені мен саған бұйырған нәрсені істемейінше өлтіре алмайсың» деді. Ол не деді патша? Жас өспірім, «Адамдарды бір алаңға жинада, мені ағаштың діңгегіне керіп байлап таста.
Сосын менің жебе қабығымнан жебені ал да бұл жас өспірімнің Раббысы Аллаһтың атымен деп айтта сонымен мені ат. Ақиқатында сен мені осыны істесен ғана өлтіре аласың деп жауап берді. Сонда патша бұл жас өспірімнің Раббысы Аллаһтың атымен деп оны өз жебесімен атты. Әрі ол өлді. Сол кезде адамдар Біз бұл жас өспірімнің Раббысына иман келтірдік. Біз бұл жас өспірімнің Раббысына иман келтірдік деп айта бастады. Содан соң патшаға оның адамдары Аллаһтың атымен ант етеміз. Сенің қорыққан нәрсең басына келіп жетті. Адамдар иман келтірді деді. Сонда патша қала қақпаларының қасынан орлар қазуды, әрі оларға от жағылуды бұйырды да, өз дінінен бас тартпағанның әрбірін отқа тастаңдар деді. Және олар осылай істеді. Сол кезде бір мумина әйел қолындағы сәби баласымен жалынға жақындаған кезде батылы бармай тоқтап қалды. Сол кезде оның қолындағы сәби баласы сөйлеу қабілеті дарып, анашым, сабырлық танып, өйткені сен хақтасын деді. Міне солар, Аллах олардың хикаясын бізде Әл-Бұруч сүресінде баяндаған қауым асхабул ухдуд.